Пандемия бүкіл әлем экономикасына әсер еткен анық. Әсер еткенде де кәдімгідей әсер етті. Хакетия аймағы карантин кезінде жеміс-жидекті баптауға күш салыпты. Қазір шабдалымен өзге де өнімдерді жинау науқаны басталды. Ендігі мақсат шекаралардағы жасыл дәлізді пайдаланып, өзге елдерге оның ішінде Қазақстанға да өнімді экспорттау мәселесін шешу. Кахетияның жері құнарлы дейді, кәнігі бағбан Георгий Шуашвили. Шуашвилилер әулеті ауыл шаруашылығымен айналысады. Жер еңбектенген емеді дегенде де әулет басы жиі айтады. Маңдай терісінгенде ғана мол өнім алуға болады. Әрине, көп ретте ауа райына да байланысты. Былтыр жаз суық болып, жеміс дұрыс өспеп еді. Биыл күн жылы, шаруаға қолайлы. Демек, түсімнің де көп болатыны заңдылық. Мен 5 гектар жерде шабдалы өсірем. Биыл түсім жақсы. Былтыр жеміс дұрыс шықпай табыста болмады. Қазір саудада жүріп тұр, шабдалы жақсы сатылып жатыр. Бағасы да көңілге қонымды. Экспортқа да шығардық. Отбасы мен көршілерім бірлесіп жұмыс істейміз. Кейбіреулері тегін көмектессе, енді біреулеріне ақшасын төлейм. Биыл шамамен 100 тонна жеміс алдық. Пандемия жағдайында көп сала шығын шеккені белгілі. Ауыл шаруашылығы бағытында сыртқы саудадан түсетін қаржы дәтке қуат. Шаруалар елдегі карантинге қарамастан жұмысын тоқтатқан емес. Былтыр 13 мың тонна шабдал мен шырынды жеміс экспортталған болса, биылдың өзінде Кахетияда 35 мың тонна жеміс алынды. Үкімет бірнеше елмен шарт жасасып, келісімге қол қойды. Яғни жергілікті бағбандарға қолдау көрсету мақсаты көзделді. Біз ауыл шаруашылығының барлық бағыттары бойынша экспорт жүзеге асады деп ойлап отырмыз. Былтыр біз 14 мың тонна шабдалыны сыртқа саттық. Биыл түсім әлдеқайда жақсы. Әрі жеміс сақтайтын 22 тоңасқыш сатып алынды. Асығыс жоқ, сақтайтын жер бар. Құнын түсірмей өткіземіз. Пандемияда іскер жандарға тосқауыл емес. Грузия жемістің 3-тен 1-ін Ресей, Армения, Әзербайжан, Қазақстан және де өзге де елдерге жөнелтуді жоспарлап отыр. Сыртқы саудаға жағдай жасайтын келісімдерге қол қойылды. Кәсіпкерлер үшін арнайы жасыл дәліз құрылған. Ғани Мұқаш, Индира Жылқайдарова, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия.